Сәлем достар, сіздермен бірге Talk арнасы. Бүгін менде өз үйіме рум-тур болады. Ал ендеше тезірек бастайық. Бастырмас бұрын арнаға келіп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше кеттік. Біз 600 подписчиктен астық. Көп рахмет. Енді 1000 подписчикке ары қарай жалғастыра берейік. Ал мен бастаймын. Бізде мынау 2 үй бар. Мен 2 этажға үйде тұрамын. Ал кірейік. Міне менің үйім бірінші жақта. Міне бірінші мынау кіретін жерде. Бізде бұл мен. Міне бізде жақта гүл, одан кейін светтер, гүлдер, диван отыруға, және кішкене отырып демалуға арналған жер. Осындай от бар тағы. Және мына жақта хаттар. Мына жақтан кіреміз. Бұл жақта ең бірінші жұмыс істейтін жер, яғни рабочий стол. Мына жақта жұмыс істеп отыруға болады. Келесі ол бізде лифт. Келесі ол бізде кухня. Кухня маған өте қатты ұнайды. Және бірінші бұл бізде пеш. Мен әлі ештеңе толтырмадым. Бұл менің үйім. Осындай заттары бар. Мен бұл идеяларды Pinterest'тен аламын. Және мына жақ отбасымызбен отырып, таңғы ас, түскі ас, кешкі ас ішеміз. Теледидар қарасақ та болады. Келесі ол бізде жуынатын бөлме. Жуынатын бөлме маған қатты ұнайды. Бұл жақта стиральный машина бар. Душ, ванна да бар. Барлығы бар. Мына жақта халаттар болады. Және косметикалар. Мына жақта шампуньдар. Және келесі ол бізде бөлме. Ол менің ата-анамның бөлмесі. Не бұл анамның боянатын столы. Немнан жабасақ. Келесі ол бізде мына жақта отырып демалсаң болады. Және мына жақта парақтар. Мына жақта киімдері. Және мына жақта жататын жері. Керемет. Енді біз уже болдық. Сондықтан да біз тезірек екінші этажға барайық. Бұл жер сіздерге ұнады ма? Менікінен қарап, өздеріңіздің де үйлеріңізді жасасаңыздар болады. Міне. Менде просто кухняда бітіп қалды да, сосын мен мына жаққа теледидар қоя салдым. Енді міне осылай сіздер себеттерге сап қойсаңыздар болады коробкаларға заттарыңызды. Міне. Осындайлар. Обойлар негізі мен взлом тартып алғам. Сондықтан да мен взлом тартып алғаннан кейін мындай обойлар бар екен. Осындай обойларды да қойдым. Негізі бұл идеяларды мен өзім алмаймын. Мен Pinterest'тен аламын, жаңағы айтқандай. Сондықтан да ұраладым деп айтудың қажеті жоқ. Кейбір жерлерде мен тағы да өзім идея қосқанмын. Ең бірінші мынау балконнан бастаймыз ба, или мына жаққа барамыз ба? Может, давайте онда балконнан бастайық. Бұл жер маған қатты ұнайтын жер. Бұл жақта гүлдер көп, яғни төбеде тұрғандар. Және мына жақта отырып демалуға да болады. Мына жақта тағы да бір нәрсе пісіруге болады. Мына жақта отырып, әңгіме айтып, тамақтансаң да болады. Мынандай осындай сулар шыққан, соктар. Және бассейн. Осындай айтарлықтай керемет деп ойламаймын. Бұл жерде мен тоже Pinterest'тен алдым. Негізі мен үйімде гүлдер көп, себебі гүлдер білмеймін маған ұнайды қатты, сондықтан да гүлдер мен көп қоям. Мынандай обой мына жақта, новый обойлар. Және мына жақта зал. Уже бізде зал, мен бұл өзімнің идеям, залда отырып шай ішетін жер. Может, отырып әңгіме айтқан кезде шай ішіп отыруға да болады. Және мына жақта теледидар, және оларды мына жақта дискілер бар. Тағы да көп дискілер аламын.
Және мына жақта 2 блокнот, карта және кітаптар. Мына жақта ит пен тағы бір нәрсе, мен білмеймін. Және тағы да бір сурет. Коктейль ішуге болады отырып. Және мына жақта тамақтанып алуға да болады. Тәттілер. Және мына жақта радио. Осындай менің зал, гостиная комната. Светтер неше свет бар? 5 свет бар екен. Ал енді кеттік. Мына жақта бізде йога. Йогамен айналысатын жер. Міне, мынандай жаттығу бар. Міне, мынау айна. Менде негізі мынау окно болмағанда, терезе болмағанда, мен айнаны былай көп қылып қойсаңыздар да болады негізі. Басқа комнатаға. Осылай көп қылып қоясыздар айнаны былай. Дәл осындай айналардан сол кезде керемет болады. Мынандай коробка алып, ішіне салып қойсаңыздар да болады. Тағы да айтқандай менде гүл. Басқа ештеңе жоқ. Бұл жақта бізде 6 свет екен. Және мына жақта сулар. Келесі ол бізде гардероб. Гардероб дегенде бұл гардеробқа ұқсамайды. Және мына жаққа тағы да бір картинкалар қоя салғым келіп тұр. Және мынандай шыққан, қараңыздар. Мындай төсектер, кроваттар. Так, мен может мынаны қойғым келеді. Себебі бұл нормально. Және мынау обой да фиолетовый, ол да фиолетовый. Так, тағы да мен қоямын. Мына жақта Хэллоуиндікі. Және мынандай күлгін тағы да осындай сурет қойын. Міне осындай шкаф. Және мына жақта тоже боянатын заттар. Киім ілетін жер. Және тағы да сурет, 2 сурет. Және мынандай крем. Келесі комната ол менің комнатам. Яғни 2-ші этажда мен жатамын. Және бұл жақта мен мына жақта сабақ оқимын, тағы да басқа блокнот толтырамын деген сияқты заттар. Және қараңыздар, мынау светтер, олар түрлі түсті болып жатады. Мен бұны білмедім. Оны қосқанда керемет. Мынау төсек, және мына жақта гүл, тағы да гүл, су, кітап, хат, мынандай блокнот менде бар. Осындай бар. Және мынандай әдемі. Және сіздер терезені мынандай қойсаңыздар болады, жапырақтармен безендіріп. Немесе қазір көрсетейін сіздерге. Ол қаяқта. Немесе. Мынандайлармен безендіріп қойсаңыздар болады. Төсектеріңізде мына жақтарда олай безендіріп қойсаңыздар болады. Және төбесіне осындайларды да қойсаңыздар болады. Мынандай светтер. Мынандай светтерді қойсаңыздар болады. Мен қойдым төбесіне, бірақ сіздерге көрінбеуі мүмкін. Осындайлардың сарысы бар. Взлом тартып алыңыздар телеграмнан. Ютубта жазсаңыздар шығады. Телеграмнан өздеріңіз тартып аласыздар. Описаниеде ссылка болады. Сол ссылкаға өтіп телеграмға кіресіздер. Если телеграм жоқ болса, скачать етіп алып, если 10 минутқа ғана керек болады, ол телеграм одан кейін удалить етсеңіз болады. Міне менің рум-турым аяқталды. Мен осы үйде няня деген серия түсіремін. Бүгін может ол шығады. Сондықтан да лайк басып тіркелуді ұмытпаңыздар. Ал сау болыңыздар. Если сіздерге мен рум-турым ұнаса, идея алсаңыздар болады. Ал пока!